Байзак Ақжан, Жексенғазы Шерхан. Ақтөбе және Орал тиісінше. Бұл әуесқойлар арасындағы жекпе-жек, естеріңізге сала отырайын. Үш раунд, үш минуттан және ресми статистикаға енбейді әрине. Және аяқтарда да қорғанысты көріп тұрған боларсыздар. Сондықтан бұл кәсіби жекпе-жек емес. Бірден джебтен бастап отыр. Ақжан әзірше, бірден аяққа ұмтылды қазір, әзірше қорғаныста. Байзақ тұрып қала алды, толықтай өз дегеніне жеткен жоқ, әлі қалай дегенмен Байзақ Ақжан бірден октагонның торына қарай арқасымен тіреліп алып аяққа тұрмақшы Орал спортшысы, бірақ еркін күш өкілі өз ойынан бас тартар емес әлі. Жексенғазы қазір өзінің позициясын жақсартуға тырысатын болады. Екі аяқты толықтай қысып алған, бірақ толықтай әлі қарсыласын қадағалап жатқан жоқ. Ыңғайлы позиция іздейтін болады. Және күресте басым блоқ Жексенғазының Байзақтың қолында бар екен, кешіңіздер, бірден байқауға болады. Барлығы дұрыс, бірден позицияны жақсартуға тырысатын болады. Ал зұлғыштағы спортшы әзірше тек қана қорғануда. Қарсыласының желкесін итеріп дұрыс, әзірше барлығын дұрыс жасап отыр. Ал уақыт болса зымырап өтіп бара жатыр. Бір минуттай уақыт бар. Азамат Мархабаев өз шәкіртін алға итермелеуде. Өте жақсы. Тіпті қылқындыру әдісін жасап көрмекші болды қазір қызыл жұрттағы спортшы. Бірақ бұл позиция әрине шабуылдау үшін ыңғайсыз. Өте жақсы, өз дегеніне жетті. Міне, аяққа тұрып үлгерді. Соңғы секундтарда бұл да өте маңызды фактор. Тейкдаун жасай алады ма? Әйтеуір тағы бір мәрте құлатып үлгерді қарсыласын. Демек бұл раундты көкбұрыштағы спортшы өз еншісіне жазып берді деген сөз. Тағы да аяққа тұруға тырысатын болады Байзақ Ақжан. Соңғы секундтарда қазір барынша белсенді қимылдауға тырысатын болады. Өте орынды жасалған соққы және дұрыс шешім көкпұштан спортшы. Жігіттерге кәсіби спорттың не екенін сезінуге мүмкіншілік беріп отыр. Бұл жігіттер де ертең әрине кәсіпқой ММА-де де өнер көрсететін болады. Сондықтан қазір бұл күнде бір өте маңызды тәжірибе деуге де болатын шығар. Жексенғазы Шерхан назарларыңызда. Жергілікті спортшы өз аренасында әрине барын салатын болар. Всем ассаламу алейкум, добрый вечер, кто смотрит нас в прямом эфире. Это турнир Алаш Прайд под номером 76. Меня зовут Арман Абдрахманов и Мади Висата. Мы сегодня ваши комментаторы, для тех, кто только что подключился. Мы только стартовали, это первая пара сегодняшнего ивента. В синем углу Байзах Ахжан и в красном углу боец из Уральска Жексенғазы Шерхан. Это у нас любительское ММА, скажем так, три раунда по три минуты. Все в целом то же самое, только лишь за исключением формулы поединка, именно времени. Ну и, конечно же, защитные чулки также на ногах, обратите внимание, у спортсменов. Все то же самое абсолютно. 19 лет Байзаку Ахжану.
Боец клуба Еркин Кош и 18 лет Шерхану. Отличная сейчас атака от Шерхана. Занимает центр. Центр октагона и попытка проведения тейкдауна. Байзаха. Отличный бросок. Возьмет ли в спину? Нет. Разворачивается и прижимает к сетке октагона. Отключает ноги своего оппонента. Байзаха Джан. Наверное, отличительная черта бойцов клуба Иркутыш – это универсальность. И Акжан сейчас эту универсальность и демонстрирует в поединке в первом и втором раунде. Все делает правильно боец клуба Иркутыш. 7 раз Ершинхану нужно сейчас вставать на ноги, разрывать дистанцию в любом случае, что и делает с успехом. 90 секунд до окончания второго раунда. После атаки сейчас меняет уровни и попытка проведения тейкдауна. Бойца синего угла завершается успешно, но теряет позицию. Не пользуется этой ошибкой Шерхан, к сожалению. Да, в любом случае, молодость дает о себе знак. Всего лишь 18 лет этому парню. Ну и, конечно же, не забывайте, что это любительский формат поединка, любительский формат ММА. Поэтому здесь, наверное, больше главное, самое главное, получить опыт перед переходом уже в профессионал. На мой взгляд, самое правильное решение, наверное, лиги Алаш Pride Fighting Championship — включить в карт бойцов-любителей. Потому что такой же атмосферы, такого же волнения, мандража и, конечно же, опыта бойцы-любители не получат на республиканских, международных соревнованиях. Вот именно такого профессионального опыта, скажем так. Закрывает сейчас замок на туловище своего оппонента Шерхан. И в гарде работает Байзах Акжан. Наносит удары, пытается сейчас... Что-то предпринять. 7 раза, 10 секунд остается до окончания второго раунда. Сложно, конечно, будет оценивать, но, на мой взгляд, второй раунд также Байзах Акжан выигрывает. Байзах Акжан Криспи-Инче... Жалпы тең жекпе-жек, жексенғазының қатамалысы жаман емес, бірақ дәл осы араға шықты үзіп күреске ұмтылған сәттен бастап Ақжанның басындығы бірден байқалып отыр. Міне, керемет тейкдаун ақтөбелік спортшының орындауында. Осы жылғы Қазақстан чемпионатының жеңімпазы, айтпақшы бұл жігіт. Әлемдік додаларда ұлттық құрама сапында өнер көрсететін болады алдағы уақытта. Сондықтан бүгін Шерханның қарсыласы осал емес. Өз жерінде, өз аренасында өнер көрсету әрине бұл үлкен қысым. Бұндай жас спортшылар үшін жауапкершіліктеуге де болатын шығар. Спортшылар да бұны әрине ең алдымен жауапкершілік деп қабылдайды. Үшінші раунд. Барлығы дайын, рефери ұсынатын берді. Үшінші раунд. Джеб. Міне, өзіне бір ыңғайлы арыға шықтықты табу керек қазір. Жексенғазы, негізіңіздер, алғы екінші раундта қарсыласына қадыңды атылып барып, бірнеше мәрте өзі тейкдаундар ұрынып қалған. Оң қолмен қазір. Дәл деген соққы. Өте жақсы, бірақ қарсыласын өзіне жақындатып алды. Жексенғазы. Және бұны, бұл мүмкіншілікті Ақжан мүлт жіберген жоқ. Қазір енді өзінің позициясын жақсартуға тырысатын болады. Халфгард қарсыласының сол аяғын екі аяқпен қысып ұстап алған. Байзақтың ендігі қадамы қандай болмақ? Бұл жерде әрине қауіп жоқ ешқандай ақтөбелік спортшы үшін. Қазір бұл жігіттің мақсаты позициясын жақсарту, соққы жаудыруға мүмкіншілік туғызу. Кем дегенде дәл осы жерде ұстап қалуға тырысатын болады қарсылас. Егер қарсыласын астында ұстап қалса, онда үшінші раундты да өз еншісіне жазып кетеді деген сөз. Қазір Жексенғазы уақытынан бұрын жеңіске жетудің амалын іздеу керек. Міне,
менің сөзімді естіп қалғандай бірден үшбұрыш әдісін жасап жатыр қазір. Толықтай қақындыру әдісі жоқ әрине, қазір бірақ соны жасауға жақын. Жергілікті спортшы керемет, өте жақсы, аяқпен қысып ұстады. Бірақ соққы жалтыруды қоя тұру керек шығар, бұл жерден өте керемет әдіс жасауға болады, мүмкіншілік бар, уақытта жеткілікті. Жексенғазы Шерхан. Жоқ, өкінішке орай керемет мүмкіншілікті жіберіп алды. Қазір енді Байзақ, міне көріңіздер ме, позициясын жақсартып. Сол жақ тұстан сайт контрол позициясын жасауда. Зенішке салды, я барлығын қолықта ереже бойынша жасап жатыр қазір. Күреске ден қойған ақтөбелік спортшы қазір бірі шаршай бастаған сияқты. Тағы бір мәрте толқындыру әдісін жасап көрмекші. Жексенғазы аяққа да тұрып үлгерді. Соңғы 20 секунд. Өз алған пұлды қазір. Жарайсын. Соңына дейін айқасуды. Әрбір мүмкіншілікті қолдан қалуға тырысады. Тағы да take down. Аяқта тұруға, аяқта тұрып қалуға күш қалмаған сияқты жергілікті спортшының. Соңғы секундтар әрине дәл осы гард позициясында аяқталатын болады. Турнирді керемет ашып берді. Турнирге керемет бастама берді бұл екі жігіт. Өте тартысты, өте эмоционалды жекпе-жек. Төрешілердің шешімін күтеміз, бірақ менің ойымша бұл жерде бәрі түсінікті. Төрешілердің шешімі қандай болады? Толықтай үш раундты Байзақ Ақжан өзен ішіне жазып кетуі керек. Қазір ресми түрде бізге жеңімпазды атайтын болады. Dear ladies and gentlemen, let me introduce the judge's decision. Дамы и господа, решение судей. Құрмет ханымдар мен мырзалар, сонымен төрешілердің шешімі. Төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен көк бұрыштағы жонгер Ақжан Байзақ Ақтөбе еркін күш. Байзақ Ақжан. Әуесқой спортта өзінің кезекті жеңісіне қол жеткізіп отыр. Осылайша Алаш Прайд 76 турнирі басталып та кетті. Бізді алда әлі екі әуесқой жекпе-жек күтіп тұр. Олардың екеуінде де жергілікті оралдық жас жігіттер өнер көрсететін болады. Жаңа аяқталған айқастың ең қызықты сәттері. Ал біз Сулейманов Джамаладдин мен Шынбаев Қадырбек арасындағы жекпе-жекті асыға күтеміз. Аса қадірменді спорт сүйер қауым, Алаш Прайд 76 турнирін жалғастырамыз. Уважаемые дамы и господа, мы продолжаем турнир Алаш Прайд 76. И...